Отбасы бақыт мекені атты мерекелік шараға өңірдің бетке ұстар қаймағы саналатын 20 жанұя жиналды. Олардың қай-қайысы да отбасы мен қоса қоғам арасында беделді жандар. Тәлім мен тәрбиені қатар алып жүргендерді облыс әкімі Серік Шапкенов құттықтады. Дана халық қой. Әр сөзінде үлкен терін ой жатыр. Соның бірінде айтамыз, отан отбасынан басталады. Міне, бүгінгі шарамыз мерейлі отбасымыз дегеніміз, бұл біздің отанымызға арналған күннің бірі десек те болады. Себебі жаңа отбасы жақсы болатын болса, әр отбасыдан білімді, тәрбиелі, саналы ұрпақ тарайтын болса, біздің қоғамымыздың, қазақ халқының өскені. Бұл күні көпке үлгі шаңырақтарға құрмет көрсетілді. Олардың арасында гауһар той, алтын той, күміс той иелері мен неке куәлігін алған жас отбасылар да бар. Жиналғандар облыс әкімінің құттықтау хатымен марапатталды. Мерейі үстем болғандардың бірі Жылой ауданынан келген Арыстановтар отбасы. Мұнайшы мен есепші мамандардан құрылған отбасы 4 бірдей ғалымды тәрбиелеп шыққан. Ұрпағымен мақтанатын олар өнерден де алыс емес. Балдарды тәрбиелеп, мысалға оларға sen былай жүр, былай жүр деп жағы айтудан көрі көбіне көп өзіміз жағы жақсы жағызбен көрініп жүрдік. Біздің девизіміз әр мезгілде сол адалдық, біреудің ала жібін аттамау, еңбек етсек өзіміз үшін, балдарымыз үшін деп жағы тапқан нәпақамызды адалынан жеуге соған әуелден ниет қылдық. Сол ниетімізді Алла қабыл етті. Республика күні құтты болсын. Осы республика күніне байланысты осындай шара отбасына байланысты шара өтіп жатыр. Бізді шақырып, осы бізге үлгі болатындай алтын той өткен кісілерді, үлкен кісілерді шақырып, бізге үлгі беріп, сондай қатыстырып жатыр бізді. Рахмет көп көп. Біз күні кеше некемізді қиып, бүгін осы жерден көлігімізді алып жатырмыз. Шара өте жоғары деңгейде өтіп жатыр, бізге өте қатты ұнап жатыр. Осындай үлгілі отбасылар көбейе берсін. Сондай-ақ мерейлі отбасы ұлттық конкурсының облыстық кезеңінің жеңімпаздары да бұл күні назардан тыс қалмады. Жиналғандарға отбасы мен некенің жағымды үлгісін дәріптейтін, жанұя мәртебесін арттыруға бағытталған көрініс қойылып, мағыналы әндер шырқалды. Нұргүл Сағындыққызы, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.